Қайырлы күн ағайын. Эфирде әдеттегідей көзқарас бағдарламасы және мен Ирак Елекей. Қазақтың рухани құндылықтарын жаңғыртып, тарихын қайта зерделеу еліміздің әлем өркениеті ішіндегі өзінің лайықты орнын алу үшін аса маңызды. Сондықтан бүгінгі хабарымызды ұлттық тарихқа жаңа көзқарас тақырыбына арнамақпыз. Қонағымыз асылдың тұяғы, еліміздің ақмандай азаматы, Қазақстан Республикасы еңбек сіңірген қайраткері, мәдениеттанушы, ғалым Мұрат Тәуезов. Қош келдіңіз, мәке. Сәлем. Құрметті көрермен, хабарымыз тікелей эфирде жүріп жатыр. Қонағымызға қояр сауалдарыңыз болса, Астанадағы 55-37-10 байланыс телефонына хабарласа болады, әлде менің Facebook-тағы парақшама жазып жіберуге болады. Мәке, бүгін Мұхтар Омарханұлы өмірден кеткеніне 22 жыл екен. Мен білем, соңғы күндері сіз болдыңыз қасыңызда. Есіңізге түсіріп ше, не айтты Мұхтар Омарханұлы? Сезді ме? Сізге жоқ ол кезде. Ол кісі ол кезде Мәскеуде Кунцево деген жерде, сонда ауруханада жатқан. Ол былай қарасаңыз жоғары деңгейдегі аурухана. Соған Алматыдан барып 20 күндей сол жерде болды. Дәрігерлердің айтуына қарағанда ол кісіде тек қана полип, ол онша ауыр, қиын ауыр емес. Сондықтан операциясын жасатып, содан кейін болашаққа деген жоспарларын кәдімгідей жоспарлап. Маған, мен ол кезде Мәскеуде оқып жүрмін, Шығыстану факультетінің МГУ-дың студентімін. Соған арнайы ақша бөліп, сен күнде келіп кетесің деп, сол таксиме мен ары бері жүрдім. Сонда ол кісі енді көптеген жарушыларға қазақтың ол кезде аты шыға бастаған және де сол қанаты қатайған жарушыларға қаттарын жазып, ол үлкен мектеп деуге де болатын әдеби, біздің әдебиетшілеріміз үшін. Соған сол маусымның 27-сі күні операция болды, 26-сі күні оған қасына ешкімді жалатқан жоқ, операцияға дайындап. 25-сі күні мен келгенде, сонда одан бұрын әңгіме болған, жазда не істейміз дегенде, жоспарлар. Сонда ол кісі өзі мүмкін елге барып келесің бе деген ұсыныс. Мен үшін күтпеген, бірақ ұсыныс еді, бірақ жанымен қабылдап, өйткені көзіне, дауыс әуеніне бір деген сезгендей болып. Жақсы барып келейін деп, содан кейін ол кісі маған, сен ол жерге барғанда күнделік жазасың. Және де сол операциядан кейін мен Ыстықкөлдің жағасына барам. Сонда өзі салған кішкентай ғана үй бар, Чолпан атада. Сонда сен жазғандарыңды оқып беріп, көрген әсерлеріңді бөлісесің дегендей. Сонда қазір ойлап отырмын, мен жасым 18 деді, 18 жарымда дейді. Ол кісі 63-ге? Ол пайғамбар жасына тақсыл, күзде келу керек. Соған мен қолыма екі қат ұстатты. Сонда өз қолымен, қаламымен ең соңғы қағазға тиген қаттар сол Камено Розалин, ақсақал жазушы, Абай елінде өте беделді. Өзінің еліне? Өзінің еліне. Бұл қарауыл, Семейдегі қарауыл. Сонда Балташ дейтін досы болған, сонда Каменге жазып атыр. Осы ұлым Мұрат келет, әкесінің туып өскен жерін көрсетіңдер деп. Сонда бұл екі соңғы қат қазір Бөріл дейтін жерде әкеміздің дүйеге келген. Сонда мұражайда сақтаулы сол қаттар. Сонымен ең соңғы мен үшін енді қалай, мен де қазір жасым 70-тен асты ғой керек. Соған бұлай өмірге тұрдым, дайсың. Жетпіске жақындап қалдыңыз ғой? 70-тен астым енді, иншалла. 70-тен 71-ге шығып отырған кезім. Сонда әкемнің сол қаттың оқып көрсеңіз, бұл оған көңіл бөлі керек. Сонда еліңді, жеріңді ұмытпа, соған барып көр, қалқыңның жағдайын ұмытпа. Мен содан кейін сол есейе бастап, сонда осы терең жатқан мағыналар содан түсіне бастаған. Содан екі жылдан кейін Жас тұлпарды құрып, достарымен бірге сол елге де бардық, халықты да. Сонда енді соған байланысты көптеген әңгімелер әрине еске түсіп отыр. Бүгінгі күні бұл дәстүр, енді әуезовтер әулеті,
сол жаткан жерине барып, Куран окуп, содан кийин казиргин хабарын берди. Сол бүгүн ар үйдө сол майдын исин чыгарып, шелпек дайындап, сол ар вакыт эске алабыз деген. Биз эске алып жатırız. Иә. Агамызды. Да, иә. Ар вакытта колдосун дейбиз. Ар вакытта колдосун. Энди сизбен мен айтайын, таанышканыма көп болот, баягыда окууга түшөлмө жегезимде Сатымжан Санбаев жактан бирге жолдош болуп жүрдүңүздөр. Осы күнгө дейин доспуз жакын. Достор, иә. Сондуктан аны айтпай ак кой себеби мына ортак аңгыма болсун дейм мен өзүмчө. Сизди соңку рет мен көрдүм мына Марат Тажин мемлекеттик катчы тарыхчылар жыйнап үлкөн бир жыйналыш өткөрдү. Кечеде кездешүү болду. Ошо бул маселе мен козгоп отурган себебим ошо бир толук зерделедик ба тарыхыбызды өзүбүздүн. Сиз не алдыңыз сол кездешүүдө? Биринчиден тарыхтын өзү бул заман, заман дамый берет, өзгөрөт. Соңтан бирде бир адам дүйнө жүзүндө мен тарых, адамзаттын тарыхы болмаса сол өзүмдүн элим, улутумдун тарыхын тереңден толук менен билдим деуге энди арине аузы бармайт. Ал энди мына биздин сол энди Марат Тажин энди осы байындан кийин мен ал жасы кишилүү маған караганда ал энди мәке деуге дайым, өйткөнү баяндамасы өтө күчтү болду. Өтө күчтү, мен ашык айтып отурман, сол өтө билимдүү, өтө сабатта азамат жана кеше сонун басын баштап айтып калгандан кийин мен сурап коюп отурмусун. Дурус, дурус. Ол жок, ол шыны мен бул өтө күчтү, муну мукият окуу керек биринчиден жазылган. Мына Мараттын казыр бизге сунуп отурганы нуска эмес. Ол ойго чакыруу. Маселе сонда. Ал жана де өзү сол ойдун кандай болуу керек экен. Өзү өзүнүн жазган, өзүнүн айтканынан бизге көрсөтүп отур. Соган мен бул көңүлдөн чыккан баяндама болду. Бунда энди анын негизги мазмунун айт десеңиз, мен кыскача айтып. Жок, айтып. Энди арине болду менин өзүмдүн түшүнүгүм. Кыскача айтсаңыз дурус болот. Иә, болот, жакшы. Биринчиден бул жүйө, жүйөлүү түрдө тарыхты карауыбыз керек. Биздин эң үлкөн сорумуз мына совет дәвринде. Мисалы ашашылык тууралуу ауыз ашууга болмойт. Ал энди сен кандай мурунку тарыхың тууралуу сөйлөйсүң? Мына ошондой баягы сол үндөмүс баягы так сол тил менен ой менен сол жакындоого болмойтун бир кезеңдер болсо. Ону мен оган келишкен сана эч убакта дамыган сана болмойт. Соңтон биз арине жүйөлүү түрдө бирде бир сол болгон окуяны эстен чыгармай жана де мына себеп натыйжа калай болду жана де башка элдер менен о кездеги дүйнөлүк сол болуп аткан окуялар менен кандай сол байланышта болгон сол тарыхый жагдайларыбызды эске алуубуз керек. Соган Марат Тажинин баяндамасы ал өтө жакшы көрсөтүп, ал талап иретинде, ал буйрук эмес, ал бирок шыны менен анын бир эрекше булай адамдын көңүлүн тартатын, ал өз оюн, терең оюн, билимдүү оюн ортага салып отур. Сонун эми арине биз кай кезден тарыхыбызды баштабыз керек. Осы ошо жагынан ал киши өзү баштап көрсөтүп, мисалы мына сак дәвири, гүндөр, көне түрктөр, содон кийин мына келип мына карлыктар тагы. Содон кийин осы эне жакын тарыхка бир нерсеге атамай өттү так. Мына караханиттер дәвири. Ол 10-11 ғасыр менше караханиттер дәвірине ерекше көңіл бөлуіміз керек. 10-11-ті? Иә, 10-шы ол кезде Ахмет Яссауи, Жүсіп Баласағони, Махмуд Қажғари, ол кезде мына түркшілдік қатты дамыған кез. Содан кейін өте тығыз қарым-қатынастар да болды түрк елдер. Олар мына адам бұрын алдымен арабтардың баяғы қатты әсері, асыра әсері болды. Содан кейін оның бұрын мына ирандықтардың, содан барлығына шығып мына ғажап енді мына қараханиттер дәуірі. Но мәкең оны жақсы біледі, өйткені бұл қалалар ана отырар. Сіз бір ұсыныс бердіңіз бе сол мәкеңмен кездесуге? Осы мәселе әрі қарай жалғастырсақ па деген бір. Бұған енді қазір Құдайға шүкір мына жеке былай не белсенділер көрсетіп ана жақсы азаматтардың алдына бармаса да, бірақ орта біздің бір жақсы ереке, бір жақсы жері мына тарихқа қазір жаңадан осы баяндама үлкен түрткі болды. Жаңадан бір енді тереңірек мән беріп осындай әңгімелер көп болып жатыр. Соның ішінде жақында ғана мына үлкен азамат деп білемін енді мына бұл азаматты Қырымбек Көшербаевтың Қызылордада 5-6 тарихшыларды жинап сонда бір комиссия құрды. Қатыстыңыз ба сонда? Қатыстым.
Ol jekeng de qatışdı. Qızlordağa bardınız go deymisiz? Qızlordanın özünde boldıq ya taka. Ol endi sonday bol her akim osındayğa varsa jaqsı bolar itkönü. Ona özü şeşpey. İtkönü qazir tarih öte jawapta. Marat ol tural öte jaqsı aytırdı. Bizler üçin qazir bol ömürlik bolmasa mesela sonla mağnası var tak. Bu balaşağımız dürüstap aşılmaydı qazir dürüstap tarihi sana sezimiz qalptasmasa, qalptasmasa. Soğan endi Qızlarda akimning qasında mana tarixchilarning bir kengesi quruldi. Tağ osında yaqında gana kim Janay Omarov öte jaqsı kezdesu döngelek stöl ötkizdi Almatıda. Oğan da sol 7-8 adam. Demek Maratqa aytatın sözler misal tak. Osı kezdesulerde aytılıp atır. Keşe gana osında tağ mana biraz azamattarmen kezdesip. Mesele sol bu endi havada sol bar siyaqtı qazir. Bu ülken talap. Qazaq qazaq bolğın gelse qazir tarihi sana sezimde, özün siyasi sana sezimlerinizde. Mana qazir küşeytuğun kerek. Onsız bolmaydı. Onsız bolmaydı. Mager tağda bir osı taqqa baylansın qaltırıp jibirem sırağımdı. Bu mədəni mira elbasının nesi qoy, ideyası qoy. Sonu siz bastamasında jürdiniz. Ол жетті ме өзінің жетістігіне? Жеткен жоқ па? Бұл енді шынымен теңдесі жоқ енді. Бұл өте күшті бастама, мемлекеттік бағдарлама, мәдени мұра. Енді жақсылықтарын айтып отырмыз, оның барлығы көп нәрсе белгілі. Ал енді әттегенейдеген жерлері де бар. Тағы да осыны зерттесе ме екен деген сұрақ қой. Жоқ, жалпы бұл жоқ, бұл принцип жағынан. Көні біз сол бағдарламамен концепциясын жазуға ну біраз 5-6 тарихшылар бар. Біз өзіміз менде қатыстым, концепциясын жазғанбыз. Иманғали Тасмағамбет кезінде сол комиссияның төрағасы болды. Ол өте сондай терең жүйелі және ақылды концепция болған деп білемін мен. Мақтанып отырғаным жоқ деп. Көні біраз азаматтардың еңбегі. Ал енді сонда ол мына іс жүзіне келгенде біраз нәрселер сол ол концепцияда аталған ол еске алынбады. Мысалы, біз тек қана қазақтыз дедік. Құдайованы сол оны жарайды, ана 2,5 мың жыл деп ұсынғанбыз, дәлелдегенбіз не себептен сол кезден бастайтынымызды. Ал енді бірақ ана тек қана қазақ атауыңыз деп болмаса, ал енді бұл қарым-қатынастар ғой. Мысалы, біздің бабаларымыз көне түркі заманда Қытаймен қандай қарым-қатынаста болды. Араб елдерімен, Иран елдерімен тағы-тағы сол бара-бара мына Ресеймен, Кавказбен тағы. Онсыз болмайды. Енді ол біздер үшін өсиет қой. Жеті елдің тілін білдің бе дегенде. Бұл қазақтың ұлттық ерекшелігі көп сол елдерді тілдерін жақсы білу және де біз керек болса біздің баяғыдағы үлкен ұлы сол дүние танымымыз, тәңіршілдік. Ол үлкен кеңістікпен сол қарым-қатынаста болған адамның дүние танымы. Кімде кім үлкен кеңістікпен қатынаста, ол бұрын да болды, ол болашақта да болады. Космосқа шығатын болсақ, мысалы адамзаттың өзі. Вот, сондықтан біріншіден сол, біз ана басқа байланыстар. Екінші, қазір көп қаражат кетті. Иншалла ол ақ баяғы сол ешқандай не оған өкінуге де болмайды. Ал енді бұның жалғасы болу керек. Бұл бірінші қадам. Қозғалыс болу үшін екінші қадам керек. Меніңше екінші бірінші қадам сол материалдық мәдени мұра болса, екінші қадам рухани мұра. Біз қазір соған кірісуіміз керек деп білемін. Қоғам ретінде мына тарихшылар оған қосылып отыр. Біз талай рет жерлерде айтқам. Қазір рухани мұра, өйткені сол өткен тек қана білу емес, оның сол терең мағыналарын түсіне білу. Рух қандай? Бізге қандай рух осы жердің? Бабаларымыздың рухы қандай рух бізге өсиет болып отыр? Болып қалған. Соны білуіміз керек. Телефон сұрақ бар екен. Иә. Тыңдап отырмыз, құрметті көрермен. Айта беріңіз. Ассалаумағалейкум. Уағалейкумассалам. Аға, менде бір сұрақ бар еді. Алло. Иә, тыңдап тұрмай, айта беремін. Не, біздің тарихымызды Алла не Нұх пайғамбардан таратады деді ғой. Нұх пайғамбардың жасаған жылы 4000 жыл. А енді қазір біздің тарихшылар айтады, біздікі 5000-6000 жылдан кетіп отыр деді. Соны Нұх пайғамбардың қайсынан таратады және содан қалай нетіп отырмыз дегеніміз ғой, жаңағы 5000-6000 жылға келмейді ғой ол жаңағы несі уақытта. Дұрыс, дұрыс, бауырым. Рахмет. Нұх пайғамбардың бізде жаңағы тарихшы кітаптарда арғын дегеннен тарайды деді. Рахмет, рахмет. Түсінікті сұрақ. Жақсы, жақсы. Жарайды, оған енді олай ғой. Мысалы, мысалы, біздің менің достарым бар, геологтар.
Олар тарихты қарағанда мысалы 1 миллион жылдан бастайды адамның. Адам дегенде осы біздің Қазақстан жеріндегі кеңістіктегі. Демек, әр уақытта, әр заман өзінің мына тарихқа деген талабын қояды. Тарихшылар бір басқа, біреулер мысалы да олар мәңгілікпен мыңдаған жылдар, миллиондаған жылдар тарихпен шұғылданады. Ондай мамандар бар. Құдайға шүкір жақсы болғандар жақсы. Ал енді біз орта қоғам ретінде, болмаса жас мемлекет ретінде, біз қазір мына өзіміздің тарих бөлшу бір өлшеуімізді таңдап алуымыз керек. Бұл тек қана бұл ана тарихи логикалық операция. Оған сен тарихшы да болуың керек, және де философ та болуың керек. Біз мысалы мына 2,5 мың жылды деп отырғанымыз бауырым айналайын сұрақ қойған ба? Не себептен? Әрине 10 мың жыл бұрын болған вақиларды айтуға болады. Ал бірақ та мына біздер үшін, қазақ үшін әсіресе, мына 20-шы ғасырдағы ең үлкен трагедия мына ашаршылық болды. Ашаршылықта 30-шы жылдары мына қазақтың біздің мыңдаған-мыңдаған жылдар өркениетіміз жоқ болды. Күйреді. Бұл біздің ең үлкен трагедия. Сол кезде көп нәрсе жоғалды. Иә, қаншама миллиондаған адам, үштің бірі дейді, екінің бірі дейді. Сол кезде қазақтың бая. Ал енді әр адамы қаншама дүние, сонда қандай байлық кетті, рухани байлық соның ішінде тағы басқа. Содан кейін бұл ашаршылықтың 30 жылдардың бір несі жаман жері, бізге рұқсат болған жоқ қой. Бұған жақындамаңдар, атамаңдар, айтпаңдар деген дейді. Бұйрық болды сол мемлекеттің. Соған қарсы шығып біз қазір біріншіден сол трагедияның өзін атап өт. Және де финалы бар, соңы бар. Ал енді қашан қай кезде басталды деген сұрақ туды. Бұл логикалық операция. Сондықтан біз мына көшпенділер евразиялық кеңістікке сол 2,5 мың жылдай бұрын сол кезде сахна, тарихи сахнаға шығады. Өйткені ол кезде мына қола дәуірі біте, темір дәуірі басталады. Алтай біздің қасиетті Алтайымызда көптеген заттар мына темірден жасала бастады. Соның ішінде мына жылқының ауыздығы. Демек жылқы сол кезден бастап үлкен күшке айналды. Және де соның сол аттылар өте күшке, тарихи күшке айналды. Содан дәл сол кезде басталады біздің мына Қытаймен тіпті керек болса мына Корея және де мына ал енді батыс жағында мына Қара теңізге дейін тіпті мына көне Эллада Грециямен қарым қатынастар сол кезде мына көшпелілер тарихи санаға шыққан нәтижесі сол кезде пайғамбарлар дәуірі дейді оны дәл сол көшпелілермен кездескен халықтар олар өздерін тереңірек ойлана бастады. Соны Қытайда сұрақ бер екен мен. Иә, болады, та жақсы. Айта беруге болады ғой. Енді мына бауырым бар. Арнайы өзім сұрағым бар еді, сұрағым бар еді. Ау, Нұхып Қайбағаев туралы мен жеке әңгімелесуге дайынмын. Сіздің жанұяңыз туралы, қаншылығыңыз бар, қанша қызыңыз бар? Соны білейін деп едім. Менің анам Мұхтар Әуезовтің ауылынан еді. Содан. Дұрыс, рахмет айналайын. Қазіргі осы хабар басталар алдында алыстан жолдан келген енді ұлым Мағжан сол хабарласып ол білген жоқ қазір мен эфирге шығып бара жатқанымызды ол да жақсырым деп білемін өйткені бүгінгі күннің өзі өзіңіз айтып өтіңізді әкеміздің қайтыс болған күні сондықтан біз бір бірімізді іздеп голландияда қызым тұрады алуадан үш немерем бар ал енді күйеу баламыз Роберт ол қазақшаға судай иә қазақшадан тікелей голланд тіліне көксүйрегін аударған ал енді мына кішкентай балдар енді қазір қарауыл бөлінің ақсақалдары естіп тұрса олар шынды бұл шын деп қазір айтады өйткені айтып отырғанды өйткені сол жаққа енді жыл сайын болмаса да екі жылда бір рет балдарды голландиядағы балдарды сол жаққа апарып олар ол жерде қазақша Абайдың өлеңдерін, Шәкәрімнің өлеңдерін. Енді таңғалады енді сол жердегі шалдар. Біздің осында жүрген балдарымыз баяғы қазақша білмегенде олар қайда жүріп соны. Оған енді Роберттің ерекше үлесі жат. Сонымен қыз Алуа ол үлкеніміз, үлкені. Содан үш бала бар. Роберті толық көңілімен сол қазаққа қосып отырмын өйткені ондай қазақша білетін азаматтар дүние жүзінде аз деп білемін осы қазақстанның өзінде бір рет қызық жарпа болды қазақты мына қазақпен сөйлесіп отыр Роберт ана кім қазағымыз қазақша білмейді
Ana orşa söylüyorsa kelmeydi kocam. Sonra bir kıynalgan jağdayımız bolgan edi. Вот, sonra men eki balak, Tört nemereniz bar go? Tört nemerem bar, tört nemerem. Endi mana semiya basına sırak bastaldı go, men de koyayın özüm sırakta. Mana Fatima apamız turalı, sizdin anağız turalı. Men bir öyle bir sizdin interviuñızdı oqqan men. Ömir öte ğajap ömir. Неге бір сол кино шығармасқа? Сондай ойыңыз бар ма? Бұл енді, біз Мұхтар Әуезов қоры, қазір біз біраз жақсы шаруалы істедік, соның үстінде әкемізге байланысты, және де шешеміз туралы кітап. Бұл кезінде шешеміз енді шынымен, енді өте ірі тұлға болды. Біз ұқсастығымыз бар. Солай ма? Ал енді сонда ол ұқсастық енді мына трагедия жағынан болса, өйткені шешеміз Айдауда үш рет кәмпеске. Кәмпеске деген сөзді кішінтайымнан сол кісіден кәмпеске, кәмпескеге сол ұрындық деген. Айдауға түсіп, кішінтайын сонда қалды. Ал енді Білял Сүлеев, Ілияс Сүгіров сияқты, Мұхтар сияқты. Ал енді кісілермен, мәселе енді бұл шағын әңгіменің повестің тақырыбы емес. Бұл Әр біреуі сол. Содан кейін сага дейтін ұғым бар ғой. Бұл романның романы, үлкен көп деген. Мына шешеміз осындай ортада болған. Бұнда алаш азаматтарының идеялары, білімділігі және де сол ұлт жандылығы керек болса, соған үлкен әсер еткен шешемізге. Және де ол жағынан өзінде өте жақсы көрсете білген. Ол ақын да болған, оқытушы, және де қазақтың біраз Доспанбет жырау, Бұқар сол біраз сол орта ғасыр ақындардың өлеңдерін сол кісі жинап, соның архивке тапсырған, ол тура Мұхтар маған кезінде өте жақсы айтып кеткен. Демек кино енді пьеса қойылды. Ол бірінші өте сәтті дүние болды. Иран ғайып азамат, үлкен өте дарынды кісі. Ал енді мына кино, мына енді бір ұсыныстар болып жатыр. Білетін азаматтардан және де шебер азаматтардан бұл сериал болу керек. Көп сериялық кино. Өйткені бұл тек қана Фатима емес, ал енді мына 20-шы ғасырдағы алаш азаматтарының алаш азаматтарының тағдыры деуге болады. Мәке, тағы да мен бір сұрағым, аман-есен болса футболдың 100 жылдығы болады. Иә. Білесіз ғой. Білемін. Шақырды ма, шақырған жоқ па білмеймін. Енді сіз барсыз ба, жоқ па білмеймін. Ол енді Мұхтар Омарханның ойыны. Иә. Тарих содан басталады деген әңгіме де бар. Иә, иә, дұрыс. Қасымбайды. Бірақ мен оны біз сізге оны қой деп отырған оны емес құрам. Оны еске алып отырғаным ғой. Мына Астана күні келе жатыр. Мейрам. Астаналықтарға өзіңіздің бір пікіріңізді ойыңызды айтсаңыз. Бұл енді ең бірінші жауапкершілік менше тілейтінім. Бұл қаланың, ұлы қаланың, жақсы енді дамып келе жатқан қаланың жауапкершілігі өте зор. Өйткені мына енді қазақтың үлкен енді жері, кеңістігі, мына Қазақстанның көп ұлттар, діндердің сол енді болғаны және де енді біз біріншіден енді мына бұрынғы заманмен салыстыруға болмайды, өйткені бұл жаһандыру дейді ғой. Ал енді біздің қазір Қазақстанның ана жер байлығы бар, тағы жердің кеңістігі бар. Ол көп көршілерімізге, бұл алыс жақын көршілердің назарынан түсіп отыр. Сондықтан біз өте сақ болуымыз керек, өте білімді болуымыз керек. Мына ұлт ретінде, жалпы мына Қазақстан халқы ретінде өте сапалы болуымыз керек. Сондықтан бұнда енді әрине бұндай жағды орталық, мына Астананың орны ерекше. Сондықтан мен бұл қаланы былай таңданып қарап отырмын. Мен Алматыны жақсы көремін. Оған көптеген дәлел себептер бар. Алматы әлі көркейеді, өйткені Жібек жолы жаңғырғанда онда Алматының да орны тағы күшейеді. Ал енді мына Астанаға мен тілектеспін, жанашырмын. Және де мына бұл қала енді сол әр азаматы шынымен сапалы азамат болсын деп отырмын. Және де олай бірақ кезінде сенген жоқсыз ғой, осындай Астана болады. Жоқ, мен жоқ, оған ешқандай таңдану болған жоқ ол кезде. Өйткені Қазақстанда не салынбады? Демекен кезінде қаншама так дүние мықты сол ана Теміртаудың өзі тағы басқа салына берді ғой. Мына кең дала ол ірі құрылыстарды өте жақсы көреді. Осымен рахмет сізге. Бүгін Қозғарастың қонағы болған Қазақстан еңбек сіңірген қайраткері
мәдениет танушы ғалым Мұрат Тәуезов. Аман сау болыңыз, құрметті көрермен. Сізге келіңізге көп рахмет. Жақсы, рахмет.